арасында қызық-қызық әңгімелер жүріп жатыр, құрметті көрермен. Ақанай тарапынан мен күткен жоқпын, таңғалудамын. Жансаяға қатысы барау деп ойлап тұрмын. Иә, оның барлығын талқылау керек, бірақ әуелі Олжастың жауабын білейікші, иә, Олжас. Мен қазір жауабымды айтқан кезде Зарина ұстап отырыңыздар. Зарина не істесе? Ұстап отырыңыздар, Зарина. Мен жүрегім ашық, танысуға дайын болып келгем негізі. Жансая мен диалогың бұл дүниеге кедергі болып жатқан жоқ па әйтеуір? Жоқ. Нақты ма? Ол жүрек бос. Міндетті түрде. Ендеше не істейміз? Танысып көреміз. Керемет. Жоқ, жоқ, микрофонды алудың қажеті жоқ сияқты, меніңше жауабын алды, жауабын айтты, я қолынан ұстап, бірден сырласу кафесін. Айнан ұрттап қойып отырып, әдемілеп әңгімелерін айтсын. Сырт келбеттеріне қарасам, әп-әдемі жарасатын сияқты бір-біріне. Бірақ тіл табыса ала мекен, оның барлығын алдағы уақытта білетін боламыз. Ал қазір өте маңызды сәт, құрметті көрермен, құрметті қатысушылар, себебі жаңа қатысушымен танысатын кез келді. Аха, оқ, бірден орындарынан тұрып кетті, дайын-дайын әбден, сенем, дайынсыздар, бірақ әуелі кішкене бір, пікірлеріңізді біліп алмадық па? Кімде ойлайсыздар? Менің ойымша бізге жұлдыз қонақ болып келген, менің сияқты үлкен басымен Қазанбас ретінде Мейірбек келді деп ойлайым. Мейірбек деген пікір бар. Менің ойымша Жаңылхан. Жаңылхан, о! Жаңылхан да болуы мүмкін әбден. Бәсе, кеше үйден кетті қаған. Азында тұрсам Жаңылхан жоқ, мүмкін Жаңылхан келетін шығар. Бірақ мен мына жерде бір нәрсе ойлап отырымда, бір жыл күткен жігіті қадырын білмесе, мүмкін сол жан келу керек шығар деп бақытты болуға осы жерге. Эльнараны мензеп отсың ғой. Ақыл айта беретін бір қыз бар еді, есімі кім еді? Мәриям. Может, Мәриям келген шығар? Бәлкім, бәлкім. Мүмкін Шалқар келген шығар. Шалқар? Иә. Шалқар келіп, мүмкін сезімі ашылып, ол жастан жарысам деп Шалқар келген шығар. Шалқар мен қатысушы болып келем десе де, біз оған жол бермейтін едік. Өйткені істеген нәрсесін мойнымен көтермей кеткен жігітті қатысушы қылып аламыз деп ойлайсыздар ма жалпы, құрметті қатысушылар? Мүмкін емес ол. Менің ойымша Шынар келген сияқты. Шынар, ол жасқа қатысы бар дейсің ғой. Бәлкім ол да жарнама кезінде қорқып жүрді, естідің ба Венера? Шынар емес па? Шынар емес па деп, өйткені мен айтып кеттім ғой. Біз жалпы таңғалдырамыз жаңа қатысушы мен деп, өйткені ерекше, ерекшелігі неде деп ойлайсыздар? Өте қатты таңғаласыздар қатысушылар. Может, ол бір знаменитый адам? Бәлкім танымал адам шығар. Анна бірдене жасырып жүрма, қайта-қайта бір жігіттің есімін атайды, оның үстіне ақылы екеуі қазір екі тарапқа отырып қалған. Бәлкім ол жігіт болуы да мүмкін, болмауы да мүмкін. Кім білет, кім білет. Жарайды, бұл қатысушы, жаңа қатысушымыз, бірден айтайыншы, бір емес, екі маусымды әбден шулатқан. Иә, жұлдызды қатысушылардың бірі болған. Шақырайық Венера, иә? Шақырайық. Сәт келді. Келіңіз. We'll be right back.
жетінші маусымның жаңа қатысушысы Мәриям. Қошымет. Менің білуімше сенің микрофоныңда сәл ақаулық бар сияқты. Сол себепті қатысушылар бір микрофон беріп жіберсеңіздер. Ай, қызыл микрофон ортада қалай болады екен? Мынаны бересе, шерке болан, иә, дұрыс. Ал, Мәриям, қол микрофонына сөйлейтін болдың. Қош келдің студиямызға. Қош көрдік, рахмет. Одан сайын сұлуланып кетіпсің. Рахмет. Барлықтарыңызды көргеніме қуаныштымын, өте қатты. Мына студияға ең бірінші рет келгенде қатты қобалжу бар енді. Кешірім сұраймын, кішкене бірдеңе ете болса. Сол баяғы 4-ші маусымда дейсің ғой. Сен 4-ші маусымға келген едің ғой алғашқы, иә? Дәл сондай қобалжу бар. Қобалжыма барлығы жақсы. Меніңше қобалжуың бір күн ғана болатын шығар, көп болса, одан кейін тәжірибелі қатысушысың, бірден сіңісіп кетесің деп сенемін. Оның үстіне құрбыларың да бар студияда мәз болып отырған. Құрбыларың десем, Айсажан, сен де... Құрбы деген дос... Жоқ, құрбы деген ол қыздарға ғана. Айсажан түсінбей қалуы мүмкін. Дос ретінде просто. Достарың деп айтайыншы ендеше. Я, сонымен, Мәриям, не жаңалық болып жатыр? Өмірде қандай өзгеріс? Соңғы рет студияға келген кезде, кенжеге қатысты мәселеде, менің жалпы жеке өмірімде барлығы жақсы деген едің, болмай қалды ғой, деме? Иә, кенже достыққа ұсыныс жасаған кезде келген болатынмын осы жерге. Негізі ол кезде иә, бәрі жақсы деген болатынмын. Бірақ қалай айтсам болады, қазір жеке өмірімде бәрі тыныш. Бірқалыпты, тыныш, ешқандай адам жоқ. Сол себепті кімде кім болса да бақытты болуға лайықты. Сол себепті де осы жаққа бақытымды іздеуге келдім. Көп көрермендердің сұраныстарымен Инстаграмға жазған болатын, қолдаушыларым бар. Барлықтарына сәлем деп қояйын, енді бәрі шақырды, сосын ойланып, неге тағы бір рет көрмеске деген ниетте келдім. Енді 4-ші, 5-ші маусымда біраз көрермен көзайымына айналған, өзінің жаңағыдай армиясы болған деген деп айтсам да артық айтпаспын. Мәриямды негізі көп көрермен жақсы көреді расымен де, арасында жазып та тұратын, иә, Мәриямды неге қайтып алмайсыздар. Осы жақтан енді 2 маусым отырғаннан кейін ақыры осы жерден ұзатылып кетсе, соны көргіміз келеді деп, және көрерменнің де айтқанын орындады, құлақ астық. Мәриям, тағы да қандай өзгерістер бар, талаптарда өзгеріс бар ма? Енді бұл жерде бір емес бірнеше қарым-қатынас болды. Бұл жігіттер өте әртүрлі болды, шынымды айтсам. Бір маусымда мен өзім көрермен болып бақыладым сені. Бір маусымда жүргізуші болып өзіңмен осы студияда отырған едім. Және салыстырсам, расымен де әртүрлі. Қазір бір нақты типаж бар ма? Міне осындай жігітті мен күтемін дейтін. Сырт келбетіне қарағанда нақты осындай адам деп айта алмаймын, бірақ бойы менен ұзын болса, және де өз-өзін қалыптастырған адам керек. Негізі мен көбінесе адамның ішкі жан дүниесіне қараймын. Менде көп деген шалыс басу, қателіктер деген сияқты болды. Өткен оны опыт деп білемін, енді өткен арақатынастар. Сол себепті осы алдам мен өзіме нақты не керек екенін білемін, қандай адам керек екенін білемін. Айта кететін болсам, серьезный деп айтады ғой, көзқарасы өмірге, ну, мен сияқты алдағы уақытта менің қандай екенімді көрерсіздер, және де ең бастысы бір спортпен айналысатын тұрақты жұмысы бар, және де мінезі қалай айтсам болады, бір қалыпты деп айтайыншы, мінезі бір қалыпты, мінезі жақсы ер азамат болса вообще күшті болады. Онда ер азамат болды ғой, бірақ соңғы арақатынаста. Енді ол басқа. Енді онымен болмай қалған себебі, білмеймін, не үшін екен, әйтеуір екі жаққа кетіп қалдық. Ол кезде мүмкін дайын болмаған шығармын, басқа бір серьезный қадамдарға, ол кісі де дайын болмаған шығар. Сол себепті біз жақсы дос болып қалдық. Айтпақшы, я, дос ретінде жақсы араласатын сияқтысыздар ғой, иә? Иә, қазір де араласып тұрамыз дос ретінде. Бұл студияда жалпы достарың аз емес, Медина мен Айсажаннан басқа ақыл да бар деп айтсам болады, иә? Бұл маусымда біраз сенің есімің аталған еді, білесің ғой? Иә, білемін, көрдім. Мен ақылды дос ретінде жақсы танимын. Сол себепті ақылға өзің бақытын тауып кетсін деп айтқым келеді. Негізі көп нәрсе тырысқанда жігітке байланысты болушы ма еді, бірақ мен енді ақылды шақырған кезде мен түсіндім, маған келмейді дегендей болды да ой. Сол себепті келген жоқпын. Неге келмейді? Мысалға барлық талаптарды... Иә, жаңа талаптарын айтып отыр ғой. Ақылға қарап отырсам, ақылдың өзі бір жымиып қояды. Спортпен шұғылданатын, енді өз-өзіне байланыстырып отыр ма жаңағы Мәриямның қойған талаптарын? Ақыл солай болды ма? Мен ақылдың спортпен шұғылданатын, денелі, бойы ұзын дегенге байланысты.
өз-өзін қалыптастырған. Білмейм. Нені білмейміз? Ақыл? Сонда емес. Сонда ойлаған жоқпын. Талаптардың тізімін қарасақ, сен жайлы айтып жатқан сияқты болып жатырдайды. Нақты саған келеді. Ну, со стороны виднее, наверное. Ақыл неменеге мәз болып қалдың? Жайма сенкі. Анна, сенің нең бар? Біз солай сөйледік па уже, ақыл? Анна, шынымен де, абай деген есім шыға береді ғой аузынан, қалай ақылға бір нәрсе айтасың? Айтып жатырмын ғой, Аннаның айналасында басқа бір ер азаматтың есімі аталып жүр ме, сыбыстардан естісем, жарайды. Аннаның тақырыбына болашақта көз жүгіртерміз. Сіздерде жалпы бір кездесу болған еді ғой, дос ретінде? Иә, достарымен. Кездескенде бір туған күнде болған болатынбыз. Оны енді эфирдің алдында да бір көрісіп жүрміз, кездесіп жүрміз ғой, кездесіп қалатын кездер болады. Баяғыдан таныспыз деш, айтпесең, кездесіп жүрміз деген басқаша естіледі. Иә, көріп қаламыз бір-бірімізді. Білмеймін, не айтамын? Жалпы былай ғой, Мариям, сен қатысушы болған кезде бір емес, бірнеше рет нақты қатысушы жігіттермен қарым-қатынаста болғансың. Және соның пайдасынан көрі бір зарары көбірек болған сияқты, я жалпы. Енді бір мынандай талаппен келген жоқсың ба? Енді не болса да мен үміткер күтем, сырттан адам күтем, қатысушылар арасында жігіттер маған көз қырларыңызды салмай қойыңыздар деп айтасың ба? Жоқ әлде жоқ, менде жалпы ондай таңдау жоқ, әйтеуір бақытты болсам болды дейсің бе? Енді бұрында да айттым ғой, типа мен үміткер күтем дегенде, бірақ қатысушы жігіттердің арасынан өте көп болды, танысқым келеді дегенде айтатын адамдар. Мен біреумен таныстым, біреумен танысқан жоқпын дегенде, осы жолда енді нақты осындай сырттан адам күтем дегенде жоқ. Сырттан егер келіп бақытымды сол сырттан тауып атсам, онда нұр үстіне нұр болады. Жалпы қарсы емессің, иә, кез келген таныстыққа? Иә, ашықпын. Керемет. Қатысушыларға сұрақ кезек берейік. Мариям, сіз не үшін келдіңіз? Уже үшінші рет келіп жатсыз да? Статистика қуалап келіп жатқан жоқсыз ба қазір үшінші рет? Не үшін келдің деген сұраққа жауап беріп кетейін. Жалпы бұл жерге адам неге келеді? Өзінің бақытын табу үшін келеді. Негізі менде осы уақытқа дейін эфирге келмей тұрып, мен бір жылдай менде депрессия деп айтсам болады болды. Мен өз-өзіме кеттім, мен не істерімді білмедім дегенде, және де ешкіммен ара қатынас болмай, бір өзімді осы әлемде бір артық адам сияқты сезініп жүрген кездерім болды. А себеп неде болды? Мен себебін білмеймін. Соң ара қатынас тоқтағанына байланысты емес пе? Жоқ, ара қатынасқа байланысты емес. Ол сол ара қатынаста жүрген кезде мен ара қатынас тоқтатуымның бір себебі мен ешкімді көргім келмей қалды да. Бір сондай мәселе болды өзім ішіммен. Соны жеңіп, енді осы жерге бақытымды табуға келдім. Маған ешкім бұл жерге келуге запрет қоймайтын шығар. Сол себепті өмірде бәрі болады, бәрі мүмкін. Мен туралы анан айтады ау, мен туралы мынаны айтады ау деп отыра бергенмен өмір өзгермейді, өмір алдыға жүре береді. Ал мен егерде қала беретін болсам, өзіммен өзім жабылып жүре беретін едім. Сол себепті мен осы жаққа келдім. Басында осында келіп табу менің мақсатым болатын, осы жерде ұзатылу. Сол себепті осы жолы мүмкін повезет дегендей келдім. Қош келдіңіз, Мариям. Сұрағым келіп тұр да, шынымен де енді төртінші рет келіп енді точно тұрмысқа шығуға дайынсыз ба? Өткені мен көрген бойынша сіз 3-4 рет жұп болдыңыз. Енді осы рет шынымен де тұрмысқа шығасыз ба? Енді барлығы Аллахтың қолында деп айтқым келеді. Мен нақты міне шығамын деп айтып болмай қалса тағы болмайды. Мен шықпаймын, жай хайп үшін келдім деп айта алмаймын. Және де енді білмеймін. Бұйырғаны болады, егер ер азамат келіп, менің барлық жақсы болып кететін болса, әрине шығуға дайынмын. Мариям, қош келдің. Рахмет. Жаңандай айтып жатсың ғой, бір жылдай депрессияда болдың деп. Сол депрессиядан шығуға не нәрсе көмектесті? Және қазіргі таңда немен айналысып жатсың? Депрессиядан шығуыма өзім көмектестім деп айтсам болады, өзіме. Және де қазіргі айналысып жүрген нәрсем Инстаграмның айналасындағы жұмыстар. Я менде сұрағым соған қатысты еді. Сіз тікелей Инстаграммен табыс көзінде иә сізде? Себебі мысалы шетелге көп шығасыз дегендей прям Инстаграмнан нақты табысыңыз? Көп шығатын емес, шетелге өмірімде 2 рет қана шыққанмын. Естуім бойынша. Көре алмайды, көре алмайды. Көре алмайды, не айтып жатқаны өзіме қызық ақпаратты білдім. Иә, қош келдіңіз, өз бақытыңызды тауып кеттіңіз. Енді шынымен әр адам бақытты болуға лайықты ғой. Бірақ сіздің жаңағы өткен ара қатынастағы адамыңызбен жаңа қазірге дейін доспыз деп айттыңыз ғой.
ол адаммен болашақта негізі қайтадан махаббат болып кету мүмкіндігі бар ма? Әлде тікелей стоп қойғансыз ба? Иә, түсініп тұрмын сұрағыңызды. Ол адаммен махаббат болу мүмкіндігі 0%. Жоқ, мүмкіндік жоқ. Сөзіңіз. Неге 0%? Себебі мен ол да менде түсінеміз, арамызда ешқандай сезім болмайтынын. Сол себепті мен оған давно бақыт тілегемін. Білмеймін, енді бір жобадан кетіп бара жатқан кезде бір үлкен махаббат сезімін көрсетіп кеткен сияқты едіңіздер. Ол жобадан кейін де біраз уақыт жалғасты. Одан кейін айырылыстыңыздар, қайттан қосылдыңыздар. Сен анасымен өте жылы қарым-қатынастасың. Енді атын атауға болмайтын адам емес қой, Сафин Данияр, иә? Жақында ғана, кеше ғана, бүгін бе, кеше ме, есіме түсіріп отқан едім, иә? Бүгін. Бүгін ғана, иә, айтпақшы. Даниярмен жақсы бір қарым-қатынаста едіңіздер. Тіпті отбасымен өте жақын қарым-қатынаста едің. Неге 0%? Жаман жігіт емес. Мен жалпы өзім осы бір жыл көлемінде деп айтсам болады, шешімге келдім. Өткен арақатынаста тоқтатқан адамдардың ешқайсысымен қайта арақатынас құрмаймын. Себебі мен не үшін айрылыстым деген ой келеді. Мен не үшін осының барлығын тоқтаттым. Тоқтату себебім мен алдыда ештеңе болмайды деген ниетте тоқтатқан болатынмын. Сол себепті оған босқа уақытымды өткізіп, қайтып жүріп көріп, ой болмайды екен деп тағы да айрылысып жүргеннен лучше басқа жаңадан үміткер болып келсеші. Үміткер болып келсе қабылдамаймын. Мүлдем. Тіпті бір мүмкіндік те бермейсің. Иә. Сенің бұрынғы қарым-қатынастағы жаңағы ер азаматтардың бірі мына жаққа кіріп шымылдық артынан отырып, одан кейін шымылдық ашылғаннан кейін сол ер азамат екенін көрсең, сен бірден қайтарып жібересің бе? Иә. Неге? Бағың сол шығар бәлкім. Себебі мен өткен арақатынасқа қайтып оралғым келмейді. Мәселе өткен арақатынаста бәлкім болып отырған жоқ шығар. Мәселе айтылмаған өкпе, реніш, көңіл қалу сәттері орын алды ма? Жоқ, мен барлық өзімді ренжітемді. Арақатынас басталған сәтте жаңа комедия айтып отыр ғой, қолдаушыларыңыз өте көп болды. Жобадан шыққан күйдің өзінде де қаншама жандар сіздерге махаббаттарыңызға тілектес болды. Болашақта жарқын жарқын бір той көреміз деген ниет болды бізде. Бірақ барлығы бірден тоқтады да қалды. Көрерменнің көкейіндегі сұрағы да орынды. Неге Мэри, қазірдің өзінде сол арақатынасты еске алсаң? Жоқ, ешқандай ренішім жоқ. Көзіне жас келгенде болып отыр ма, Мэри? Жоқ, жарайды, тоқтады десе, тоқтады ғой, бәлкім ары қарай уақыт көрсетеді не болатынын. Мариям бізде мынандай еді ғой негізі, кешірім өтінемін Ведера. Мариям бір қызық-қызық шешімдер қабылдайтын қыз негізі өмірінде, непредсказуемая деп айтсам болады. Сондықтан Мариямнан әлі алда не күтетініміз бір Аллаға ғана аян. Оны тіпті Мариямның өзі де білмейді деп есептеймін. Және Мариямның видеосы бар, дайын, көрейік. Пысық, жалқау. Пысық, жалқау. Егер де сен өмірде белсенді болсаң, мені таңдап кел. Пысық немесе жалқау дейді енді. Пысық жігіт керек шығар, иә? Пысық жігіт болсаңыз, 3w.1bolayq.kz сайтына бүгіннен бастап Мариямға өтініш қалдырсаңыздар болады. Алсаған Мариям, қош келдің деп айтам, 7-ші маусымға орның әні жайғаса ғой. Қошеметпе.